Ассаламу алейкум, эфирде хабар информациялық бағдарламасы. Осы жылдың 8-ші июн күні Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің кезексіз 5-ші сессиясы болып өтті. Күн тәртібінде көрілген мәселелер хақында қазіргі репортажымызда кеңірек танысасыз. Сессияға Өзбекстан Республикасы бас прокуроры, Олий Мәжіліс Сенаты һәм үкімет ағзалары, сондай-ақ министрліктер, қорғау ұйымлары басшылары һәм ғалаба хабар құралларының уәкілдері қатынасты. Сессияны Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің басшылығы Муса Ерніяз басқарып барды. Дәстлеп депутатлар сессияның секретариат құрамын сайлады һәм күн тәртібін тасдиқлады. Күн тәртібіндегі мәселелерді қарап шығудан алдын республикамыз басшысы коронавирус пандемиясының елімізге кіріп келуі, халқымызды қауіптерге салуменен бірге оларды социалық қолдап-қуаттауда экономиканың тұрақты рауажлануына кері тәсір хаққында сөз етер екен. Үрметлі президентіміз тарапынан 17 пәрман һәм қарардың өз уақытында қабыл етілуі кеселікті асияқырлықпен жеңіп шығуда тек арғы қолдап-қуаттаушы құқы жет болуменен бірге халықшыл система болып қызмет етіп отырғанын айрықша атап өтті. Ақиқатында да құрметлі президентіміздің басшылығында барлық тарауларды алып барлып отырған реформалар, анық мақсет һәм уазипаларды өзінде жәмілеген пәрман һәм қарарлар, бағдарламалар һәм режелер тұрмысымызда ахметлі орын тұтпақта. Соңғы уақытлары жүргізіліп отырған ірі жойбарлар сөзіміздің мысалы. Тахиятас жылылық электр станциясындағы модернизация жұмыслары, заманауи текстиль карханаларын құру бағдарында алып барылған жұмыслар нәтижесінде пақтаны қайта істеу дәрежесі өткен жылдары бар жоғы 16% құраған болса, енді 100% қайта істеу имканияты жаратылмақта. Сонда айрықша атап өту тиіс, деді республикамыз басшысы. Президентіміздің басламасы мен жастардың бәндлігін тәмилеу бойынша Қарақалпақстан тәжірибесі тикарында мәнзілі реже тасдиқланып, ұсыған муапық биылғы жылы 12 мың жастардың бәндлігін тәмилеу реже қылынған болса, бүгінгі күнге шекем 12600-ден астам жастардың бәндлігі тәмиленген. Һәм бұл көрсеткішті жыл жұмағына шекем 28 мыңға жеткеру мақсат етілген. Бұдан басқа да тарауларда соңғы жетіскеліклерменен бір қатарда ұшырасып атырған қате кемшіліктерге де тоқтап өтілді. Сондай-ақ бүгінгі ең ахметлі уазипалардан бірі бұл пандемия дәуірінде жәрдемге мүтәш һәм кем тәмеленген шаңырақларға көмек беру есапланады. Барлық сектор башылар тарапынан 412 мыңнан аслам шаңырақтың жасау шараятлары үйреніліп шығылған, һәм оларға жәрдемлер көрсетіліп, тұрмыс дәрежесінің біраз жақсылануына ерсіліп атыр. Дегенменен бұл бағдардағы жұмысларды толығыменен қанатландырарлы деп болмайды, деді республикамыз басшысы өз сөзінде. Тапсырмалардың белгілеп берілуіне, мемлекеттік бағдарламалардың қабыл етілуіне қарамастан, көпшілік орларда бірқатар кемшіліктерге жол қойылмақта. Атап айтқанда, бүгінгі күнде жәмі 27 ауыл һәм мақан бұқаралар жиыларында жасаушы бұқараларға ұлыма материалдық жәрдемлер көрсетілмеген. Халықты социалдық қолдап-қуаттау, карантин пайтында бұқаралардың бәндлігін тәмилеу мәселесін әрбір сектор һәм тарау басшылары жеке қадағалауға алуы шарт, деді республикамыз басшысы. Һәм бұл бойынша уазипаларды белгілеп берді. Бұдан соң күн тәртібіндегі Қарақалпақстан Республикасы прокуроры хаққындағы шөлкемлестіру мәселесі көріп шығылды. Оған муапық республикамыз басшысы Қарақалпақстан Республикасы Конституциясының 70-ші статьясы 10-ші бәндіне муапық Өзбекстан Республикасы бас прокурорының келісіміменен осы күнге шекем Тахиятас районы хакімі лауазымында істеп келген Алланбергенов Фархат Ембергеновичтің кандидатурасын ұсыныс етті. Һәм бұл мәселе бойынша дәстлеп Өзбекстан Республикасы бас прокуроры Нигматулла Юлдашев шығып сөйледі. Ол өз сөзінде бүгінгі күнде Қарақалпақстанда жүз беріп отырған ұнамлы өзгерістер, жаңалануылар хақында атап өтті. Сонымен бірге елімізде низам үстілігін тәмилеу, инсанлардың құқықтарын қорғауда прокуратура органдарының алдында тұрған ең жауапкершілікті уазипаларға тоқтап өтер екен, бұнда мүнәсіп кадрларды таңлау оғы да ахметлі, деді бас прокурор өз сөзінде. Һәм Қарақалпақстан Республикасы прокурор лауазымына ұсынылған талабанға сенім білдірді. Бұдан соң бірқатар Жоғарғы кеңес депутатлары һәм тарау басшылары сөзге шығып, ұсынылған талабанның минет жолына тоқтап өтті. Халқымыздың сенімін ақлап, еліміздің социалы-экономикалық рауажлануына өзінің үлесін қосатығылығына сенім білдірді, һәм депутатларды қолдап-қуаттауға шақырды. Соң депутатлар бұл мәселе бойынша қарар қабыл етті. Солай етіп Фархат Алланбергенов Қарақалпақстан Республикасы прокуроры етіп тайынланды. Бұдан соң Қарақалпақстан Республикасы прокуроры Фархат Алланбергенов өзіне білдірілген сенімді ақлап, ең әуелі пұқараларының құқық һәм мәртебесін қорғау бағдарында өзінің бар білімін һәм тәжірибесін жұмсайтұғылығын білдірді.
Бұдан соң күн тәртібіндегі кейінгі мәселе, яғни пандемия шарайатында карантин талапларын қатаң сақлау, іспермелердің жұмыстарын қолап-қуатлау бойынша сектор һәм тиісті тарау басшыларының есабатлары тыңланды. Бұл мәселе бойынша дәслеп Қарақалпақстан Республикасы министрлер кеңесінің басшылығы Қахраман Сариев, республика ішкі істер министрі Айтбай Темірханов, салық басқармасының басшылығы Халмурза Бекчанов, Мәлі Гвардияның Қарақалпақстан Республикасы бойынша басқарма басшылығы Мұхтар Юсупов һәм басқа да тиісті тарау басшылары сөзге шықты. Баянатларда келтірілуінше пандемия шарайатында жәрдемге мұқтаж шаңырақларды қолап-қуатлау, қамбағалықтан шығару бойынша біраз жұмыстар әмелге асырылған. Дегенменен қате кемшіліктер де жоқ емес. Сонымен бірге карантин дәуірінде жұмыссыздықты сапластыру, сондай-ақ республикамызда жинаятшылық біраз кемейгенменен базы бір жинаят түрлерінің көбейіп кеткерлігі де сынға алынды. Демек, әрбір басшыдан еледе жауапкершілікпенен өз ісіне жантасу талап етілетті қолығы. Сонымен бірге бұл жұмыслардың нәтижесіне ерісу үшін тек қана сектор басшылары емес, депутатларда белсене болу керек екендігі және бір мәрте атап өтілді. Бұл бойынша депутатлар сұрау жауаптардан соң қарар қабыл етті. Бұдан соң күн тәртібінде жоғарғы кеңестің аграр, су қожалығы, табиатты қорғау һәм экология мәселелері комитеті құрамына өзгеріс кіргізу хаққындағы мәселе көріп шықылды. Бұл бойынша қарар жойбарымен танысқан депутатлар тиісті қарар қабыл етті. Солай етіп сессия күн тәртібіндегі мәселелер толығыменен көріп шығылды. Һәм Қарақалпақстан Республикасы жоғарғы кеңесінің кезексіз 5-ші сессиясы өз жұмысын жұмақлады. Пандемия тұрмысымыздың барлық тарауларына өзінің тәсірін тигізіп, күнделікті жасау тәрізімізді біраз болса да өзгерткені, қиыншылықтарға дұсласып атырғанымызда бар гәп. Бүгінгі күнде Өзбекстан Республикасы президенті халық қабылдауханаларына келіп түсіп атырған мұражатлердің саны кескін көбеюіменен бірге олардың бағдары, мазмұны түрліше болып атырғанлығынан да көруіміз мүмкін. Ең бастысы, бүгінгі күнде орылардағы халық қабылдауханаларына келіп түскен әрбір орылы мұражат өз шешімін таппақта. Өзбекстан Республикасы президентінің Қарақалпақстан Республикасындағы халық қабылдауханасына пайтақтымыздың таслақ мәкәм құралар жиыны, ата мәкән, топырақ қала, еділ көшелерінің тұрғыларынан келген мұражаттың мазмұны табиғи газ тармағының насазылығы менен байланыслы болды. 20-дан астам бұқараның қол қойып тастиқлауы менен білдірілген шағымда оларды көп жылдардан берлі қинап, ойландырып кетірген машқала аймаққа тартылған табиғи газ тармағының 100 метрдей аралығында трубалар көнеріп, қайта-қайта оңлаудан шығарылғанлығы менен енді кепселеуге де келмей қалғанын алмастыру зәрлілігін айтып әмеле жәрдем сұраған еді. Біздер мінекей көп уақыттан бері көшеміз үшін сүйердегі жайласқан үш көшенің 60-тай шаңырағына газ жеткеріп тұрған труба әзелден мына неде қап қойған да жерде қап қойған. Себебі ол жерде жатқан трубалар һәр дайым тесіліп халыққа жүрде қолайсыз қауіп тудыратын жағдайға келіп қалып еді. Неге дегенде көп жылдардан бері жатып шірей басылады ол. Оның кейін перзентлер ойнайды, балалар жүреді, жүрде қауіпті болып қалғаннан кейін біз Қарақалпақстан Республикасындағы президент халық қабылдауханасына мұражат еттік. Әм бұл бойынша мұражатымызды үйреніп шығып, Нөкіс қалалық газ таминат бөлімінен оңлаушы бригада келіп, қазіргі уақытлары осы оңлау жұмыстарын алып барып атырыпты. Бұрынғы шірік тұрбалардың орнына таза тұрбалар қойылып, қазір келешекте қожалықларымыздың қауіпсіз әм газбенен жақсы таминленуіне үлкен шариат тудырады. Нәубеттегі мұражат Нөкіс қаласында жайласқан президент халық қабылдауханасына пайтақтымыздың Әмудария мәкәм құралар жиыны тұрғынынан келген. Бұқара мұражатында жоғары оқу орнында шәртнама тикарында оқитұғылығын, сондықтан 2019-2020 оқу жылында өзі һәм інісінің шәртнама пулларын төлеуге тәлім кредитін алу үшін банк филиалы менен түзген шәртнамасы бір жылдық болуына қарамастан, оқу жылының екінші ярымы үшін төлемдер ажыратылып бермей атырғалығынан наразы екенлігін білдіріп өткен. Мен Берді атында Қарақалпақ мемлекеттік университетінің 2019-2020 жылдық оқу жылында магистратура бөліміне тапсырдым. Ол жерде контракт есебінде оқуға қабыл етілдім. Інім екеуміздің контракт болған себебі банкке мұражат етуге мәжбүр болдым, тәлім кредитке. Һәм ол жерде тәлім кредит алуда аз тосқынлықтар болды. Һәм осы тосқынлықтарды жеңу үшін мен халық қабылдауханасына мұражат етуге мәжбүр болдым. Һәм бұл жерде дәстлепкі
уақытларда сентябрь айларында халық қабылдау қаласы маған жәрдем берді һәм өз кредитімді алуыма мәссәр болдым. Оқу жылының екінші бөлімінде кредит алуым және қиынласты. Соның себепті президент халық қабылдамасына және мәжбүр болдым мұражат етуге. Арзамды қабыл етіп алды һәм өзіме кредит алуыма әмелі жәрдем берді. Өз мінәдәршілігімді білдіремін. Ұзақбай ағаның да халық қабылдауханасына білдірген мұражаты ұсы мазмұнда еді. Перзентінің бақытын, оның тәлім-тәрбиялы болуын әрбір ата-ана іш-ішінен қалейді әлбетте. Қолынан келгенінше оған ымканият береді, шарайат жаратады. Өзбекстан Жаһан тілдері университетінің Америка Құрама Штатларының Вебстер университеті менен біргелікте шүлкілместірген бағдарламасы бойынша магистратура тәлім бағдарында білім алып атырған баласының шартнама пұлын төлеуде біраз қолы келтелік еткеліктен ол да банк филиалы менен тәлім кредитіне шартнама дүзген еді. Баламыз Жалғас Шамұратов, біздің Қарақалпақстан Республикасы университетінің англишан тілі филологиясына кіріп, бакалаврын 4 жылда бітіріп шықты. Жақсы оқуларымен бітірді. Содан кейін бұл Ташкентке кетіп, Англияның Вестминстер университетін бір жылдығын бітірді жақсы бағалармен. Одан кейін Американың Вебстер университеті соған магистратураға кірді екі бала бапыз Қарақалпақстаннан. Біздер енді жүді қорықтық, бұны қалай оқытамыз. Бұл өзі төлемлі екен. $4,000 төлейді екен, банкілерге барып хабарласып, тәлім кредит алатын болдық. Сөйтіп жарымын өткеріп берді. Январдан бастап төлеу керек еді, бұл азымыз кешіге берді. Біздер қатты қорықтық. Бір үш ай давамында іркілін кіреді. Республикалық қабылдауханаға барып мұражат еттім. Үйреніп шықты менің айтқанымның барлығын. Бізге қаған жарымын 19 миллион өткеріп берді. Мен қатты қуандым. Президентіміз халық қабылдауханасының қызметкерлеріне мен жүді рахметлерім шексіз, міннеттаршылық білдіремін. Елімізде инсан, оның мәпі, қадыр қымбаты ең ұлы қадірет сыпатында қадірленер екен, халық қабылдауханалары демократия айнасы сыпатында әр қандай шараятта өз жұмысын дауам етеді. Бүгін арамызда ұсындай әмелі жәрдемге мұтаж болғалар да, өз мұражаты ұнамлы шешім тауып, мемлекетімізде әмелге асырлып отырған реформалардан міннеттар бұқаралар да көпшілікті құрайды. Архив – тарихымыздың тілсіз куәсі. Дүниедағы һәр бір мемлекет өзінің милли архивіне ие. Әйемгі дәуірге назар тасласақ, архив ең дәслеп жазулар менен пайда болған дейді археологлар. Негізінде де солай, мемлекетімізде архивке бұннан 100 жыл алдын тикар салынды. Яғни 1948 жылы 9 июнда ЮНЕСКО-ның қарары менен халықаралық архивлер кеңесі шөлкемнестірілді. Һәм бұл сәне халықаралық архивлер күні сипатында белгіленіп келінбекте. Архив бұл тарих. Бүгін һәм келешек деу мүмкін. Өтмүш һәм келешек арасындағы көпір. Халқымыздың рухи, мәдени мирасларын сақлаушы саға. Материалық байлықларды жер астынан қазып алуымыз, екі сатып алуымыз мүмкін. Лекін тарихты һәм оған тиесілі болған хүжетлерді емес. Біздің әрбіріміз архив хүжетлеріне мұражат етуіміз анық. Тарихшы, ілімпазлар, шайыр жазушылар, хәттекі апуайы бұқаралар да архив хүжетлеріне сүйенген халда мұтажлықтерін біткереді. Бүгін архив хүжетлеріне болған талап сон шелі дәрежеде күшеюіменен, оны заманауи технологиялар менен тәмилеуге, материалық базасын бекемлеуге ітібар қаратылып атыр. Әсіресе жабық мағлұматлардың ашылуы ең әхметлі оқиялардың бірі болды десек, асыра айтқан болмаймыз. Энциклопедияға үңілсек, архив бұл хүжетлерді жәмілеу, сақлау, һәм олардың пайдалануды әмелге асырушы мекеме есебінде сондай түсінік келтіріледі. Бірақ дегенмен басым көпшілікте архив бұл сарғайып кеткен хүжетлерді сақлаушы бір орын сияқты, емесе макулатура тапсырылышы береді, оның хүжетлерді сақлаушы мекеме сияқты болып келген суатқа шекем. Архивсіз лома дүния жүзінде адамлардың һәм олардың өмірі жұмыстарына байланысты еш нәрсе әмелге аспайды. Себебі әзір, мәселен, бір адам өзінің пенсия жасына шығып хүжетлерін рәсмилестіру керек болса, әлбетте архивке мұражат етеді. Тарихшы ілімпаздар, ілімі тарихи жұмысларын жазбақшы болса, әлбетте тарихи деректер сақланып отырған архив хүжетлеріне мұражат етеді. Дүния жүзілік әмелияттан белгілі бұл архив пайда болғаны 1000 жылдан асып кеткен. Қарақалпақстан Республикасы орайлық мемлекеттік архивінде өткен әсірдің 1917 жылдарынан басылып, осы күнге шекем 100 жылдан артық дәуірді өз ішіне алушы тарихи, ілімі, социалық, экономикалық,
сияси һәм мәдени әһәмиятке ие болған 200 мыңға жақын архив хүҗәтләре 594 фондта сақланбақта. Соңнан 150568 басқару хүҗәтләре, 933 жеке келіп шығу хүҗәтләре, 13265 жеке құрам хүҗәтләре болып есепланады. 2019 жылдың 20 сентябрында Өзбекстан Республикасы президентінің Өзбекстан Республикасында архивсін һәм ішіртуді жетілістіру өләжілер ақындағы 58-34 санлық парманы қабыл етілді. Парманда архивлердің материалық-техникалық базасын беккемілеу, құжетлерді жәмілеу, сақылау, һәм олардан пайдалану заман өгей методларынан кеңнен пайдалану сырт ел тәжірибелерінен үйреніп, біздің республикамызға енгізу әләжілер көзде тұтылған. Қарақалпақстан Республикасы орайлық мемлекеттік архивінің бүгінгі күндегі вазипаларының бірі бұл Милли архив фонд құрамына кіретін құжетлердің сақлануын тәмінлеу, құжетлердің есап санағын жүргізу, Милли архив фонд құрамына құжетлердің экспертизадан өткеру, тізімнен өткеру, құжетлердің мемлекеттік сақлауға қабылдау, архив құжетлерінің пайдалану болып есепланады. Қазіргі күнде Қарақалпақстан Республикасы орайлық мемлекеттік архивінде құжетлерді сақлау үшін сақлауханалар 100%-ға дейін толған. Сол үшін міне Өзбекстан Республикасы президентінің 2019 жылы 20 сентябрьде 463 санлы қарар қабыл етілді. Міне бұл қарарға тикар Қарақалпақстан Республикасы орайлық мемлекеттік архивінде 2021 жылға келіп, міне 200 мың сақлау бірліктегі жаңа архив сақлауханасы шөкімлестіріледі. Заманауи мәлімдеме технологияларын жеделдікпенен енгізу бағдарында архивтегі барлық компьютерлер интернет тармақшаларына жалғанды. Міне қызметкерлердің мәлімдеме технологияларын тұрақты пайдалануына мүмкіндіктер жаратылып жатыпты. Міне бүгінгі күнде келіп, міне архивтегі тарихи әһәмиетке ие құжаттармен халықты таныстыру мақсатында Қарақалпақстан Республикасы архивісі басқармасының ресми сайты, әмде Facebook, Telegram каналдары іске түсті. Бұл каналлар арқылы Қарақалпақстан Республикасы тарихына, Қарақалпақстан Республикасының тарихына тиісті болған тарихи әһәмиетке ие құжаттарды кеңінен халыққа жартып, таныстырып бару мақсатында іс-әрекеттер әмелге асырылып барылмақта. Бұдан 2-3 жыл алдын нәпақаға шығу үшін нұранилер архивлерден хүжет жинайтұғын еді. Бұл көплеген қолайсызлықларды, әурегешіліктерді келтіріп шығаратұғын еді. Енді әме турыдан туры ұсы орынға электрон түрде мұражет ету үмкәнетіна ие болды. 2019 жыл дауымында Қарақалпақстан Республикасы архивіне 17465 бұқарадан мұражет келіп түскен. Сонан 349 мұражет электрон тәрізде әмелге асырылған. 2020 жыл 5 ай дауымында 5124 бұқарадан мұражет келіп түскен. Әзіргі карантин жағдайында да жұмыс дауам етіп атыр. Бүгінгі күні республикамызда 10 мемлекеттік архивлер орыларда жұмысларын дауам етіп атыр. Солардың бірі Қарақалпақстан Республикасы архив басқармасына қарасылы Шымбай районы мемлекеттік архиві. Олар мекеме қарханалардың құжетлерін қабылдау, сақлау, мұражатлары бойынша қызмет көрсету менен шұғылданады. Архивтің ұлыма сақлау бірлігі 42799, сонан 18484 жеке құрам құжетлері, 2435 басқару құжетлері, 250 фондта сақланбақта. Пандемия шарайында халыққа карантин қағидаларына муапық жұмыс алып барылмақта. Ұлым алғанымызда архив оғада кең түсінікке ие. Бүткіл тарихты өзінде жәмлестірген. 9 июн тек архившілер үшін емес, бәлкім әмеміз үшін тарихи сәне. Бір сөзбенен айтқанда архившілер хүжет шпакерлері. Сарғайып кеткен, сиялары білінер-білінбес, қолжазбаларды, өтмішті, өзлігімізді қайта тіклеуші. Айдын мәнзілерге қарай қадем тасылап отырған келешекті құруда әзіргі, һәм кейінгі дәуірде өз орнына ие ғазине. Өзара бәсекелес һәм экспортқа сай өнімдер іслеп шығаруда қабілетлі заманауи кадрлар даярлауда жаңа экономикалық пәндерді кіргізу һәм оқыту зәрурлігі. Міне осы атамада пайтақтымызда республикалық теориялық әмели конференция болып өтті. Конференция Өзбекстан Республикасы президентінің 2020 жыл 28 май күні экономикада бәсеке орталығын тәмедлеу һәм тұтынушылар құқығын қорғау бағдарында басты уазипаларды талқылауға бағышланып өткерілген мәжілісте белгілеп берілген көрсетпелерінен келіп шығып онлайн тәрізінде шөкемлестірілді. Осы мәжілісте мемлекетіміз басшысы Өзбекстан Республикасы базар экономикасына тез пәтте өту процесінде бәсеке мәселесі принципиал ахметке ие деп атап өткен еді. Дүния тәжірибесі тикарында базар экономикасы шарайында әрбір
мемлекет монополиядан шығару, бәсекені тәмелдеу, тұтынушылар құқықтарын қорғау бойынша өзінің анық жолына ие болуы керек екендігін. Бұның үшін экономикада әрбір тарау бәсекеге таяр болуы һәм олар базар низамлары талаптары тикарында заманауи білімге ие болған кадрлар менен тәмелденуі бойынша өз пікірін білдіріп, осы мәселенің актуалдығын есепке алған алда президентіміз жоғары білімдендіру системасында бәсекені рәсімдендіру бағдары бойынша арнаулы факультет, күндізгі һәм сыртқы оқу формаларын ашу, жаңа пәндерді енгізу һәм бұл мақсеттер үшін академиялық сағаттар ажырату бойынша көрсетпе берген еді. Онлайн конференция дауымында профессор, оқытушылар, әлім кандидатлары һәм басқа да қанегелер бұл бағдарда алып барлығы тиешімсілер бойынша өз пікір ұсынысыларын ортаға таслады. Сондай-ақ бұл мәселелер тикарында инновациялық дөретушілік басламалар, бизнес һәм істермелік жоғары мектептерінде монопол карханалардың басшылары һәм хәкімлер үшін бәсекені рәуждандыру жөнелісі бойынша қысқа мүддетлі оқу курсларын шөлкілместіру, оқу процесінде профессор, оқытушыларды қамтып алу бойынша белгілеп берген вазифалар бойынша алдағы жұмыслар сөз етілді. Сондай-ақ карантин шарайтында экономика тармақларын тұрақлы істету һәм мемлекет бюджетінде түсімдер прогнозының орлануын тәмелдеу бағдарында мағлұматлар берілді. Құрметті президентіміздің өз шығып сөйлеуінде Өзбекстанның дүния экономикасын менен байланысылы барған сай рауажылан баратырған бұл болса, ішкі базарда бәсеке орталығын тәмелдеу, жергілікті өндірушілердің бәсекеге шыдамлығын арттыру талап ететуғын келтіріп өтті. Мемлекетіміз басшысының Өзбекстан Республика базар экономикасында қатан өту процесінде бәсеке мәселесінің принципал ахмиеті ие екенлігін тоқталып, қарханаларымыздың сыртқы бәсекесін шыдам бере алалама, сырттан тавар келсе мемлекет ислеп шығартылған талап, сондай өнім оған бәсекелес бола алалама деген сораулар ортаға тасланды. 2023 январ май айлары үчүн белгиленген прогноз көрсөткүчү 554 миллиард сомду ташкил эткен болсо, түшүмдөр жагынан алып карайдыган болсок, яны 693 миллиард сомго түшүмдөр, салык түшүмдөрү түшүп бюджетибизге таминданды. Буян бир өзүнүн ушу саглам ракабат мухитинде фаалият жүргүзөткөн тадбиркорлорубуз жүдө эм катта орунлары бар деп эсептейбиз. Bundan tashqari o'sha prezidentimiz tomonidan berilayotgan imtiyozlar, preferensiyalar tomonidan ham 59-96 sonli farmon asosida ham qarab o'tadigan bo'lsak, birgina o'sha 15 may holatiga bo'lgan soliq qarzdorligini undirishni to'xtatib turish hisobiga 4768 ta mikrofirma va kichik korxonalarda 62,5 milliard so'mlik soliq qarzlari undirilishi to'xtatildi. Yani bu degani o'sha majburiy undirish choralari to'xtatildi degani o'sha summaga mos ravishda tadbirkorlik subyektlarida o'sha hisob raqamlarida inkassa topshiriqlamalari chaqirtirib olindi. Ya'ni bularni hisob raqamlar erkin holatga olib kelindi. Shunga qo'shimcha ravishda aytishimiz mumkinki, o'sha 2020 yil 1 iyundan 1 sentyabr oralig'idagi kichik biznes va tadbirkorlik subyektlarida mol-mulk va yer soliqlarida hisoblanishini to'xtatilishi ham bu o'sha tadbirkorlik subyektlarga 14.9 milliard so'mlik mol-mulk va yer soliqlarini hisoblanishdan ozod qilindi. Ya'ni o'sha summa ham bu tadbirkorlik subyektlarini erkin hisob raqamlarida qoladi. Bu erkin hisob raqamida qolgan pul mablag'lari o'sha ishlab chiqarish jarayonida, xizmat ko'rsatish jarayonida faol ishtirok etib, bu soliqlar tushumi sifatida keyingi etapda yana byudjet daromadlariga o'zini ijobiy natijalari bilan ko'rinadi. Онлайн конференция дауамында экономикада жеңілдіктерден нәтижелі пайдалану, коронавирус пандемиясы дәуірінде істермелік субъектілерін қолдап қуатлау бағдарында әмелге асырылып жатырған жұмыстар, салық түсімдері бойынша да мағлұматлар берілді. Мемлекетімізде мүлі өнерменшілікті және де рауажландыру, оларға еркін іс жүргізу үшін қолай шариятлар жарату, ғам қолап қуатлау, сол арқалы бос жұмыс орыларын жарату бағдарында бірқатар жұмыслар әмелге асырылатыр. Бұл болса, өз кезегінде қалқымыздың бай мәдени мирасларын толық сақлап қалу, ғам оларды әулеттен әулетқа жеткеруде оғада ахметлі болмақты.
Мамлекетімізде өнерменшілікті еледе рауажландыру үшін 2020 жылдың өзінде өнерментерге 589,3 миллиард сом мұғдарында кредитлер ажыратылуы нәзерде тұлған. Өнерменшілікке қане келестірілген оқу курсларын шөкімлестіру, слеп шығару потенциалын рауажландыруда оларды шикізат өнімлеріменен өз уақытында тәмелеу. Әсіресе таяр болған қол өнерлерін сату үшін базарларда өз алдына сауда орларын ажырату бойынша алып барылған жұмыслар тарауды рауажландыру мақсетінде мемлекет атырған өнерменділер үшін үлкен сүйеніш болды. Біз бұны орларда өз іскерлігін давам еттіріп атырған өнерменділер мысалында көруімізге болады. Бүгінгі күнде өнермент бірлеспесі Еліқала районы бөліміне 162 ұста өнерменділер ағза. Олар текарынан ата-бабаларымыздан мирас болып кетірген кестешілік, ағаш ұсташылығы, кілемшілік, һәм тағыда басқа қол өнерін рауажландыруға өз үлесілерін қосып атыр. Әсіресе бірлеспеге ағза болған 20-дан асылам өнерменділерге коммерциялық банклерден 800 миллион сомнан асылам кредитлердің ажыратылуы олардың жұмысларын еледе кең ең жайдыруда оға да ахметлі болды. Hozirgi kunda tumanimizda hunarmandlarni yanada keng yo'l ochish maqsadida tumanimizda 23 ta hunarmandlarga ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni sotish uchun tijorat do'konlari qurilishiga 150 kvadrat metr yer ajratib berilgan. Undan tashqari hozirgi kunda Eliqala turizm ochog'i shiori ostida turistlar uchun mo'ljallangan suvenirni hamda Eliqala ramzi tushirilgan hunarmandchilik mahsulotlarini sotish uchun do'konlar va undan tashqari ushbu mahsulotlarni ishlab chiqarishga mo'ljallangan qo'shimcha yerlar ajratilishi rejalashtirilmoqda. Коронавирус пандемиясының ұнамсыз тасыр ақыбетінде көп қана тараулар өз жұмысын тоқтатқан еді. Бірақ райондағы өнерментлер карантин қағидаларына бойсынған қалда жұмысларын дауам еттіріп атыр. Солардың бірі өнермент Асанаубар Құдайбергенова. Мәне біз пандемия дәуірінде қызларымыз білен мәне тоқымашылықны елге қойдық. Шагирдларымыз, қызларымыз бей бош отырмастан мәне шу işlerini işleyebimiz. Esasen turizm sahası için işleyebimiz. Karantin devrede üyde boş oturmasındaki için kızlarımızdan ürgettik mene şu işlerini. Pınar ürgengen kişi kem bulmaydı. Бүгінгі күнде район аймағында 22 тарихи археологиялық естеліктер тізімге алынған. Бұл орларға келген туристер өз саяхатлары дауамында аймақтағы өнерменділердің қол мінетлері менен танысу ымкәнятына да ие. Демек жаратылған бұндай қолайлықлар мүлде өнерменшілікті рауажландыруда, оны дүния жүзіне танытуға текар жаратады. Сіздерге жеткермекші болған хабар һәм репортажларымыз осылардан ібарат еді. Және жаңа хабарларда көріскенше, саламат болыңыз. Қарақалпақстан хауа райын бақылау орайының бізге берген мағлұматтарына қарағанда 10 июнь күні республикамыз аймағында хауа алғат бұлтты болып, жауын шашын болмайды. Шығыс тәріптен секундына 8-13 метр тезігінде самал еседі. Үстірт тегісілігінде хауаның температурасы түнгі уақытлары 15-20 градус жылы, күндізгі уақытлары 30-35 градус ыссы болады. Мойна, Қоңырат, Әмде, Бозатау районларында хауаның температурасы түнде 16-21 градус жылы, күндізгі уақытлары 31-36 градус ыссы болуы күтіледі. Қалыкөл, Шоманай, Хожелі районларында хауаның температурасы түнде 16-21 градус жылы, күндізгі уақытлары 31-36 градус ыссы болуы күтіледі. Тахетас, Кегелі, Әмде, Нөкіс районларында хауаның температурасы түнде 16-21 градус жылы, күндізгі уақытлары 31-36 градус ыссы болуы күтіледі. Тақтакөпір, Қараөзек, Шымбай районларында хауаның температурасы түнде 16-21 градус жылы, күндізгі уақытлары болса 31-36 градус ыссы болады. Әмудария, Бируни, Еліқала һәм Төрткөл районларында түнде 17-22 градус жылы, күндізгі уақытлары 32-37 градус ыссы болуы күтіледі. Нөкіс қаласында хауаның температурасы түнгі уақытлары 18-20 градус атрапында жылы, күндізгі уақытлары болса 34-36 градус ыссы болады.